13 мамыр 25 жыл сағат 11:32 түнгі Еспол ауылына келіп жатырмын. Азамат деген аңшы бауыр шақырып қансонар жігіттері жатынан Оралдан келе жатырмын. Так, Азамат бауырым, амансың ба? Мен сені танимын ғой. Қош келіп отырсың. Қалайсың? Шүкір жайлап, өздеріңіз. Ал келіп қалдық қой. Жазып жатырық, ертең керек болып қаламын деп. Рахмет. Еспол ауыл колаген осы. Рахмет. Әуелде бірінші Қасқарға келгенде болдың ғой сен де? Осында келгенде ме? Қыста. Иә, мен бір қанша қатып алдым осы. Иә. Сен қатып алдың ғой? Қанша қатып алдым мен. Ана коллективіне охотаға шықтық қой. Иә. Фонарин болшы көрген. Мұны екеуі серілі Қасқырден ұқсайды да? Ұқсайды енді. Құрғаш ма еркек пе? Мен біреу қаншыға деймін. Тамағы жатыр, жем оған. Жейді де? Иә. Мұны Қасқырға ұқсайды. Мұны ұқсайды Қасқырға. Қара Қасқырлар дейсің де? Төс аппақ. Иә, мына ана жерде. Біреуің төс аппақ па? Біреуің деме, екеуің деме бар санда. Сосын анда тастап кеткен біреуін. Қоңырын тастап кеткен. Оның аяғы осындай жерде. Оның шатыс болады ғой енді. Болады ғой табиғатта бәрі. Бұрын айтады, шатыс болмайды, анау деп. Қалай болмайды? Менде видео бар, итпен қысым жағылысып тұрған жаңағы. Да? Өздерің түсіргендерің ба? Жоқ, бірақ келді. Баяғыда болды ғой. Тазы бельгийский овчарка дейді. Қандай тазы паролсы? Шашақ. Ана овчаркада аң ұстай ма? Егіздет па? Қайырлы таң. 14 мамыр 25 жыл Атырау облысы Индербор ауданы Еспол ауылдық аймақтың табиғатында жүрмін. Осы жақта мына алдымда жатқан итпен жағылысқан қаншықты алу үшін келіп жатырмын. Күшіктерін тапқан екен. Түнгі 3-терде келдім Оралдан. Шақырғасын. Қасымда Қайрекен екеуміз отырдық. Түнгі 3:30 ғой да? 3:30 бастап. Жер тауып орналасып айтып болғанша біраз уақыт өтіп кетті. Келді қаншығы жүр сол айналада, бірақ бір рет атып көрдім, тиге алған жоқ. Жақындамайды. Алыстан орап. Көреміз енді бүгін қазір сол таңда келіп 6-ларда ма үйге ұйықтап алып жаңа тұрып отырмыз. Жан-жақпен танысып. Жоспар құрамыз. Апаның айналасы ойлы қырлы жер, шұңқыр терең, жасырынатындай жол. Ашық жатақ. Төбеге түссең, қазірген көрінбей қалады. Сондай обстановка. Айттым, не ғой? Итпен шағылысқан. Қасқырмен шағылысқан. Осымен шағылысқан міне әкесі. Күшіктері жайрақ көрсетерміз. Ит тақылетес күшіктер. Итпен Қасекең итпен шағылыспайды деп деген әңгімелер бар ғой. Соған енді жыл сайын
дәлелдер көбейіп кетір ғой. Бұрында енді фото, видео дәлелдер болған жоқ. Қазір енді әркіміздің қолымызда телефон, есік бағында түсіріп, сондай болғандықтан осы күні дәлелденіп келе жатыр. Асқардың қаншығы да итпен шағылысатын. Мынау қалай, су қайдап кетір ме түске? Судан шығып жатыр. Судан шығып кетір ме? И қамайдып кетір ме? Сол пока обстановка. Үйде бір жаман қаншық бар. Жақсы болды. Екеуі де еркек. Бақай біле. Соны шешеңіз аз ауыз кесін. Осындай болды осындай. Адамға шабат. Мал келетеді ғой. Біле жатып қалады шешеңізден біледі соны шешеңіз. Боқтамай сөйле. Боқтамай сөйле, камера түсіреміз. Кәдімгі. О, керекпейді деп. Жеріп қойды. Соғып қуып жіберді. Неге? Асырап жеріп қойған ғой. Неге қуып жіберген? Ұстай алмаған. Малға қарайды. Адамға қарайды. Өлтірмей тұр ғой. Үйде бала бар. Уже неше айлықтан кейін? Осындай деп тұр ғой. 4-5 ай саттық біздер. Тойым жоқ. Мына жерді қатын сет? Жарты. Короче, тойым жоқ. Қанша бер, ана қой болады ғой. Сен арасында қарын жарып тастайсың. Өз екеу, ана қаншық жақындай алмайды. Жоқ қыл жүреді. Сол қарында қайда сет? Сосын барып, бұлай кетеді де, байқадық. Бұлай құстайды. Қайта барады сөйтіп. Құстайды? Екеуі де ме? Екеуі де сол. Ана қаншықтап тұрған ит пе? Идің иті. Содан туған ба? Жоқ. Құсты кезінде ұстап алдың ба? Тауып алғансың? Жоқ, көп болды. Бесеу ме, алтау ма? Бөліп тастаған ғой. Как раз сордың басында. Не жыбырлайды. Тықыр сор ғой. Барсам, мә? Күшіктер мені де күшіктер. Әгер алып баратыр екен. Тасып жүр ғой. Болды. Жарты беті ұшқысы бар. Содан кейін атыраудан кісілер келді, жігіттер. Қоян суға. Солар атып алды. Айтты енді келесе ақша. Тек шыққан бойда. Енді үйдің қасында не ғой. Тамақ жеген. Алыс емес, ер болаттай жерде барды. Сол мана екеуін бе? Ерболат дейтін жерде көрші. Тұр. Сол жерде тұр. Сол точка жақын жерде қойса, сосын бағана ана палатка. Жоқ, анда ешкім жоқ. Жоқ, білем ғой. Палатканың ар жағында түгел көк кірешек орын тұр. Сол көк кірешегім бар. Міне ана палаткамыз тұсындамыз, мынада болып тұр. Бұрнағызды ма, біздер ма сабынды көп шықтық қой негізі. Немен ба? Қар кезінде ме? Қыста ма? Қаяқта? Қыста шағысы ғой жерді. Сол жағымға шыққаннан бастап жайлап. Нешінің ойына жағымға шықты? Қырда шығарсыздар? Қырда шықтық. Осы жерге тұра шықтық. Міне анда мына жарты Ерболаттың ауылын жатыр. Терең қызыл. Терең қызыл үш шақырым жерден бастап былай қан жерде көкшейіп бір жаңағы палатка, мына жағындағы үй соған дейін айдады. Мацегі ма дейсің ба? Мацегі ма айдады. Қуасында тауып алды да? Тапсақ қуғадасы ғой. Мацегіні алып кетіп шығарсыңдар, мацегі қиын ғой. Жоқ еді қайрат нейтеді ғой. Машиналар бар, невалар бар. Бір нева, бір мацегі, бір мацегі бір шықтық. 6 нева. 10 шақты мацегі болды. Сендердің жақта ашық көрінеді ғой, біздің жақта жаңғау. Жоқ, біздің жаңғау жоқ. Бірақ бұдыр көп бәрі. Әбден ар жерге, мұна палатты емес, ар жағындағы үйдің қасына барып, ар жерден бір тек барып, бір ештеңе шыққан жоқ. Деп тұрғанда қашты ғой, бір құтқын төлеп. Алынбай қалдық, бұдыр жоқ.
Бұрын қойшымен бірге жүреді дейсіз бе әке? Ну, жанында жүреді. Бірге ет Қарайды, отырады кәдімгі, саған қарап. Бірақ шаппайды. Шаппайды. Значит, ін бәрі бір жерде. Сопровождает, да? Баласына темесең, темейді саған. Тек баласын бір бауы көтергенде, үйікке. Кішкентай кезде темейді. Балалар өсіп кету керек қой сосын. Ақылы бар ғой. Сен маған теме, мен саған темеймін. қойға тимейді. Ну, тегенде жарып тастайды, тастап, біледі сені ала алмайтынын. Ол немен не істеймін, жарғанда. Аяп кетесің. Анау қалап. Қазір маған бері шығып тұрайыз. Арқапта. Бала шықтым да шыққан. Мына ем көрдім. Үй қасына барсам үн жоқ. Тұрдым. Бірімен қынсылайды. Үн жоқ. Мен шағыр бар ғой. Кәдімгі адам сияқты жауып тастады. Аузын. Енді бейт қарадым. Қынсылап ады бірақ. Көлім. Ой қорсын. Шөбірек байлап қойды. Сарадым. Кеттім. Ертеңгі мен саған көрсетейін. Көрек апарып. Күші жоқ шын. Тас күткен өзі. Мен ізбен неттім ғой ауырымды. Несін көтеріп ауырымды. Шағырып. Күші жоқ сәсе. Нөл. Үстінде кәдімгі 5-6 қысылап атыр. Жаңадан туғанда сияқты. Бір 2-3 күн болған. Сосын біреу постоянно қойып келетін. Сопровождение жасайды. Жайлауға көшті. Жайлау дәл сол мен сопровождение жасайды. Бұл жайлауда құлық бар ғой. Соның астында үн салған. Сосын мақым шалтыры бар. Әй бала тиме. Қой, қашып тимесін. Ал тидің бер, бұл да ұқсады. Онда біледі сол сенің тигенін. Жоқ, бәрі ізінен табады. Талай жылқымен алып тұрған жігіттер қайдан алады? Жорта бүлігіне кірер ол. Шай ішейік, анау-мынау деп. Етін ақпыз айтса терісін алып. Нетқа керек, мене де тері көп. Болды. Кетеді 2 күннен кейін. Сипаттап қойды. Сондай ашу. Көріп отыр ма? Ол жүйелі. Аналар ұйықтайды, мынау жүйелі ұйықтайды. Хабар сол. Жиырма қажет қой,